Ораз айтындағы әр мұсылманның істеуі тиісті амалдары мыналар. Пітір садақасы. Рамазан айында, яғни Рамазан айы басталғаннан бастап айт намазына дейінгі аралықта берілу қажет. Егер пітір садақасын бермегендер болса, бірінші кезекте айт намазына дейін пітір садақасын беруі тиіс. Айт намазынан кейін берілген пітір садақа жай садақа болып қалады. Пітір садақасы мұсылмандарға хижра жыл санауы бойынша екінші жылы Шағбан айында парыз болды. Бұл жөнде пайғамбарымыздың мүбарак хадисінде келген. Пайғамбар адамдарға Рамазан айында пітір садақасын беруді парыз етті. Пітір садақасының мөлшері жыл сайын шариғат бекіткен азық-түліктердің бағасына байланысты өзгеріп тұрады. Айт күндері тәкбір, Алланы ұлықтау, айту дінде заңдастырылған амалдардан. Алла тағала Құран кәрімде: сендерді тура жолға салған Аллаға шүкірлік етулерің үшін санын толтырыңдар. Әрі Алланы ұлықтаңдар делінген. Пайғамбарымыз өсиетінде: айт күні бірінші орындайтынымыз намаз оқу делінген. Айт намазы дінімізде уәжіп амал болғандықтан пайғамбарымыз өмірінде оны бір ретте қалдырмай оқыған. Ислам кез келген мерекенің ғибадаттармен өткерілуін құптайды. Сондықтан айт мерекесі арнайы ғибадаттармен басталады. Айт намаз үшін азан айтылып қамат түсірілмейді. Намазға бет алған кезде бір жолмен барып, екінші жолмен қайту сүннет болып саналады. Пайғамбарымыз айт күні мешітке барған жолмен қайтпай, басқа жолмен қайтатын. Тәкбір айту. Айт күндері тәкбір, Алланы ұлықтау, айту дінде заңдастырылған амалдардан. Алла тағала Құран кәрімде: сендерді тура жолға салған Аллаға шүкірлік етулерің үшін санын толтырыңдар. Әрі Алланы ұлықтаңдар деген. Имам әз-Зухри былай деп баяндаған: адамдар тәкбірлерді айт күні үйінен шығар кезде, намаз орындалатын жерге барғанға дейін және имам көрінгенге дейін айтатын. Ал имам көрінген кезде олар имам тәкбір айта бастағанға дейін тынышталатын, ал содан соң олар тағы да тәкбір айтатын. Айт намазын оқу. Намазға шығар алдында құрма жеп шығу. Сүннет бойынша мұсылман адам намазға шығар алдында құрма дәмінен ауыз тиюі керек. Бұл пайғамбарымыздың оразаның аяқталып, айт күндері басталғаны жайында берген белгісі. Бұл ұлық мерекеде мұсылман адам шамасы келгенше мешітке жаңа киім киіп әтірленіп барған абзал. Имам Мәлик: мен ғалымдардың айт күндерінде жасанудың және хош иістер жағудың абзал екендігі туралы айтатынын естігенмін дейтін. Дегенмен жібек матадан ер азаматтардың бойын аулақ ұстағаны жөн. Себебі бұл туралы Ибн Омар былай деген: бірде Омар бин Әл-Хаттаб базардан жібек көлік сатып алды да, оны Алла елшісіне алып келіп: уа, Алланың елшісі, мына айт күндерінде сонда сізге елші келгенде киіңіз деді. Бұған пайғамбар: мұндай киімді ақыреттен үлесі болмаған адам ғана киеді деп жауап берді. Хадисте келгендей, айт күні пайғамбарымыз адамдарға былай деп айтқан: ей адамдар, бұл күні сәлем жайыңдар, тамақтандырыңдар, туыстық қатынасты күшейтіңдер және адамдар ұйқыда болған кезде намаз оқыңдар, еш алаңсыз жәннатқа кіресіңдер деген. Жетімдерге көмектесу. Алла тағала Құран кәрімде: Аллаға құлшылық қылыңдар, оған еш нәрсені ортақ қоспаңдар. Және әке-шешеге, жақындарға, жетімдерге, міскіндерге, жақын көршіге, бөгде көршіге, жан жолдасқа, жолда қалғандарға және қол астындағыларға жақсылық қылыңдар деген. Айт, басқаларға кешірім жасайтын күн. Пайғамбарымыздың Абдулла ибн Амудан келген хадисінде Алла елшісінен адамдардың ең жақсысы кім деп сұрады. Пайғамбарымыз: әрбір жүрегі пәк, тілі шыншыл адам деді. Сахаба: тілі шыншыл деген түсінікті жүрегі пәк дегенді қалай түсінеміз деді. Пайғамбарымыз: жүрегі пәк дегеніміз тақуа, таза, ыза және көре алмаушылықтан ада адам деді. Қорыта келе, айт мерекесінің басқа мерекелерден ерекшелігі қуаныш шаттықпен бірге Аллаға деген құлшылықтың қатар жүруінде, суып бара жатқан туыстық қатынастардың қайта жандануы, ашу, ыза кернеген жүректердің жібіп Алланың рахымын талап етуі, өмірді қайта саралауға мүмкіншілік алу, өмірдің мәнін түсініп Аллаға деген құлшылықты күшейту. 30 күн оразаның бір айты бар, әр қылған жақсылықтың бір қайтымы бар деп атамыз қазақ айтқан. Осындай ұлы күндерімізді ұлықтайық, шынайы мұсылман болайық.